Алып қорғанның құлағанын көрдім. Небәрі 6 жасымда. Алып тұлғалар жылағанын көрдім, бастарын сүйіп ғасырға. Алып таулардың шайқалғанын көрдім, 6 жасымда сонықтым. Алып сөздерді айталған көрдім, ат төбеліндей қалықтым. Алып кітаптар торыққанын көрдім, сол сәтте одан безінгем. Алып ойлардың қорыққанын көрдім, ең бір нәзік сезімде. Алып сағаттар тоқтағанын көрдім, өлшенді уақыт жаңадан. Алып жүректер ақталарын көрдім, 6 жасар баладан. Алып құрлықтар теңселгенін көрдім, темір бұғаулар тозғасын. Алып заңдардың кемсеңдеуін көрдім, империяның көшасын. Алып мұхиттар толқығанын көрдім, бір тамшы суға байланып. Алып тәждердің балқығанын көрдім, елтаңбаларға айналып. Алып мүсіндер қирағанын көрдім, сұлаған жаудай жебеден. Алып саналар жиналарын көрдім, тұрғызу үшін жаңа әлем. Құрыштардың да шірігенін көрдім, сен боса болат тас егіл. Темір шымылдық түрелерін көрдім, сахнаға шықты жас өмір. 6 жасымда жылаған жоқпын, сұраған жоқпын анамнан. Сол күні жаңа әнұран айтып оралған, сол түні неге ұйықтамай маған бір аңыз айтып шыққан, ұл жайлы күннен жаралған. Түсінбесем де тыңдаймын, онсыз да оны есірлі салған жастыққан еді мұң қайғы. Көзінің жасы сөйлеген түнді ұқпасам да, аңыз ұнаған, жаралған күннен бұл жайлы. Дегенде шығар бодандық жайлы білмесін, сен түсін дәуір, сонау бір қанды жыл кешір. Тарихтан дәріс оқитын менің анашым орта мектепте, ұлына бірақ айтпапты, кісен құлдық пен түрме бүргесін. Ерлікті айтқан, үйретпеді ол ездікті, ұстатқан қалам ұстатпады ол кездікті. Құлыным сенің тарихың басқа, деген тек ол бәлкім менен сөз күтті. Ал бүгін енді тарихты өзім білемін, жолдарды сезем жонархан менен. Мыңжылдықтар өткен ол елім, ұлылық жайлы ойлайды басқа, жап-жас шақ ұлы қорғандардың күйреуін көрген жүрегім. 6 жасында ақырын көрген алыптың тәуелсіздікше, ол менің тегім, ұлдарым оны дарыттым. Тәуелсіздік мен, ол менің асқақ арманым. Болмысы ол ұлдың өзіңнен туған жарық күн.